Сәлем, достар! Танысу тарауы. Тапсырмаларды бірге орындайық. Тыңдаңыз және қайталаңыз. Оқыңыз. Ат. Менің атым, сенің атың, сіздің атыңыз, оның аты. Біздің атымыз, сендердің аттарың, сіздердің аттарыңыз, олардың аттары. Сөйлемдегі сөздерге тәуелдік жалғауының тиістісін жалғаңыз. Менің атым Нуриса, ол студент. Мынау сенің жерің, бұл сіздің үйіңіз. Ол өте әдемі, биік үй. Мынау оның бөлмесі, олар таза, олардың үстелдері, бұл оның досы, сенің атың әдемі, сіздің университетіңіз, олардың достары кімдер? Мәтінді оқыңыз, Нурисаның отбасы туралы айтыңыз. Танысайық, менің атым Нуриса, бұл менің отбасым, бұл менің әкем, әкемнің аты Сәбит, ол өте мейірімді адам, бұл менің анам, оның аты Әсемай, ол ақылды кісі. Бұл менің әпкем, ол университетте оқиды, ол сүйкімді қыз. Сұрақтарға жауап беріңіз. Оның аты кім? Оның аты Нуриса. Бұл кімнің отбасы? Бұл Нурисаның отбасы. Оның әкесінің аты кім? Оның әкесінің аты Сәбит. Ол қандай адам? Ол өте мейірімді адам. Рахмет.